Қарағандыда ескі автокөліктерді қайта өңдейтін зауыт іске қосылды. Жаңа кәсіпорын Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында орналасқан. Бұл жоба 2015-2019 жылдарға арналған индустриалды инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асырылды. Кәсіпорынның келешекке деген жоспарымен аймақтағы тілшіміз бөліседі. Істен шыққан көліктерді өңдейтін зауыттың Орталық Азияда теңдесі жоқ. Қазақстанда қайта өңдеу саласындағы ірі жобалардың бірі. Жаңа кәсіпорын индустрия және цифрландыру талаптарына жауап беретін заманауи италиялық қондырғылармен жабдықталған. Бұл құрылғылар бір сағатта 20 автокөлікті металға айналдырып шығарады. Автокөліктерде негізінде қара металл шығады. Сол қара металды осы Қарағандының өзіндегі металлургия комбинаттары сырье ретінде қабылдап алып, ақша төлеуге дайын деп есептейді. Ескі автокөліктерді өңдейтін алғашқы зауыт құрылысы осы жылдың 90 айында толық аяқталады деп жоспарланып отыр. Екінші кезең аясында пиролиздеу құрылғыларын орнатып, өңдеу мүмкіндігін 98%-ға дейін жеткізу көзделген. Айта кету керек, зауыт бір жыл ішінде еліміздің 17 аймағынан 30 мыңға жуық ескі көліктерді қабылдап үлгерді. Егер мәшинеңіз толықтай комплектациясы болса, 150 мың теңге, егер бір комплектациясы толық болмаса, 48 мың теңге. А егер сіз ақшалай алмай сертификат алам десеңіз, сертификат 350 мыңнан басталады жеңіл мәшинелерге, ал ауыр мәшинелерге оларға 650 мыңға дейін барады ғой деймін. Сол сертификатпен сіз жаңа мәшине алғанда осы баған сізге жаңағы скидка сияқты, скидка ретінде болады. Қалдықтан алынған түсті және қара металл қорытпасы аймақтағы мыс қорыту кәсіпорнына жеткізіледі. Осылайша экономиканың өзара байланысты салалары арасында мультипликативті ықпалы арта түседі. Кәсіпорын жылына 50 мың автокөлікті қабылдап алады. Жобаның жалпы құны 3,5 миллиард теңгені құрады. Жаңа зауытта 70-ден астам жұмыс орны ашылды. Айнұр Абдиева, Сайлау Иліков, Аслан Демесбаев, Қарағанды облысы, Хабар 24.